әлемнің кейбір бөліктерінде де тасқын су дүлей дауыл жалғасып жатыр ақштың луизиана штатында дауыл тұрып тасқын жүрді ал ресейдің орынбор қаласында жеті мыңнан аса адам қауіпсіз жерге көшірілген климаттың өзгеруі канадада орман өртінің тұтануына ықпал етуі мүмкін толығырақ тілшіміз арай төлеген қызы тарғатады ақштың луизиана штатында дли дауыл соғып алапат су тасқыны жүрді табиғи апаттан әсіресе жаңа орлеан қаласы зардап шеккен мұнда жолдарды су шайып көлік қатынасы қиындап кетті ақш ұлттық орайы қызметінің хабарлауынша штаттың оңтүстігінде бірнеше мәрте құйын көтерілген ресейде тасқынмен күрес жүріп жатыр соңғы мәліметке қарағанда жайық өзенінің суы тағы 44 сантиметрге көтеріліп он метрден асып кеткен осыған байланысты орынбор қаласында 7700 адам эвакуацияланды жалпы алғанда бұл облыстағы 85 елді мекенде он екі мыңнан астам үйді су басқан әсіресе орск қаласындағы жағдай қиын онда алты жарым мыңдай үй су астында қалды қазақстан мен ресейдегі ерекше су тасқынына жаһандық климаттың өзгеруі де себеп болып отыр бұндай пікірді британияның рединг университетінің профессоры айтты көктемдегі су тасқыны әлемнің бұл бөлігінде ешкімге таңсық емес мұндай оқиғалар қар басқан жерлерге тән дегенмен тасқын көлемі қыста қанша қар жиналғанына және оның қаншалықты тез еруіне байланысты биыл бұл аймақта қыста қар айтарлықтай жиналды күн болса тез жылынды температура нөлден он жеті он градусқа дейін бірден көтеріліп қарды өте тез ерітіп жіберді алапат тасқынның басты себебі де осы бұдан да климаттық өзгерістің әсерін көруге болады канададағы орман өртіне де ғаламдық жылынудың ықпалы зор федералдық үкімет тілсіз жау қайта басталуы мүмкін екенін ескертті оның мәлімдеуінше жасыл желектерге тағы да қауіп төнуіне елдің көп бөлігінде көктемде жазғы температураның орнауы себеп былтыр канада өз тарихындағы ең алапат өрттер маусымын бастан кешірді 6600 өрт ошағы жан жақты шарпып 15 миллион гектар аумақты күлге айналдырған арай төлегенқызы светлана абдрахманова қазақстан ұлттық телеарнасы